Көл қасыбы ежелден мал шаруашылығы болған қазақ халқы үшін жайылымның орны ерекше. Төрт түлікте шөпке негізінен сол өрісте жүріп тояттайды. Мәселен, қыста жылы оңтүстік аймақтарда мал жыл он екі ай далада жүреді. Ал сақылдаған сарайы бар солтүстік өңірлерде ірі қара негізінен шамамен сол 6-7 ай далада жайылады. Ал бұл шаруаларға едәуір жеңілдік. Бірақ сол жайылым мәселесі жыл өткен сайын күрделеніп барады. Бұған не себеп? Бүгінгі арнайы репортажымыз аталған тақырыпқа арналмақ. Мәселен, Ақмола облысында бірнеше жылдан бері жайылым мәселесі шешілмей келеді. Қазір аймақтың барлық ауданында мал жаятын жер тапшы, ал жеті ауданның ауылдарында өріс мүлдем жоқ. Солардың бірі Зеренді ауданы. Мұндағы бақташылар малдарын үйдің іргесінде бағуға мәжбүр. Себебі маңайдың бәрі егін дейді олар, ал егістік алқаптары жыл сайын ұлғайып, мал шығаратын жер тарылып барады. 30 жылдан бері мал шаруашылығымен айналысатын Ағадыр ауылының тұрғыны Әдебет Сағидолла соңғы жылдары ата кәсіппен шұғылдану өте қиын боп кеткенін айтады. Басты себеп жайылымның жоқтығы. Шаруаның жеке өзінде бір үйір жылқы бар. Ол енді несиемен бастаған бизнесім құрдымға кете ме деп алаңдайды. Жазда енді қиналамыз. Мынаның маңайдың бәрі егін. Осыған мал түсіп кетпесін деп күні түн ұйықтамаймыз. 45 сай штраф салады. Олар егінін алып кетеді, бұйдай да сабанда қалдырмайды орнына. Керек болса жыртып алып кетеді. Бірақ жыртып тастайды. Мал жайылым жоқ. Жалпы Ағадыр ауылында 10 шақты түтін бар. Елді мекенде мал көп. Ауылдықтар 1000 басқа жоқ ірі қара, 3000-дай қой және бірнеше үйір жылқы ұстап отыр. Ал олардың бәріне жайылым жеткілікті болу үшін 7000 гектарға тарта жер қажет. Бірақ маңайдағы алқаптардың бәрі жеке қожалықтарға жалға берілген. Мына маңайдың бәрін міне аннан кеп мұннан кеп ана фирма мына фирма деп жыртып жатыр. Жайылым тарылып қазір шабындық жер жоқ шабатын. Шабындыққа да барып жатыр. Президенттің де айтқаны бар ғой, 5 шақырымға дейін жерді жыртуға жаңа егін салуға тыйым салынған деген. Сондықтан бұл ауылдың маңайына 5 шақырымға дейін жайылымдық жерге қалтыру керек деген тек менің емес, бұл ауылдың тілегі осылай. Осы аудандағы ортақ ауылында да осындай мәселе. Жайылым деген жоқтың қасы. Тіпті қысқа азық дайындау үшін шөп шабатын ұлтарақтай жер табудың өзі мұң болып дейді ауылдықтар. Елді мекендегі негізгі кәсіп мал шаруашылық болғандықтан оған қажетті жағдай болмаған соң халық та бұл арадан біртіндеп көшіп жатыр. Мал бағайық, мал жан ұстайық десек, мына жерде шабындық жер жоқ. Енді ана жер мен жерге барсаң, сол мынау менің жерім еді, мен алып қойған жерім еді деп шапқызбайды. Осында мыңның үстінде жылқы бар қарамалын қоспағанда. Енді осыны бағай, осында тіршілік еттесе жастар шабатын шөгін жоқ. Баққанмын малыңа жер жоқ деп қаша береді. Жастар кетуге айланды. Сол үшін мына халықтың тілегіне мына жерді кішкене шөп шабатын қып мына халыққа бір кішкене жер жағын қарайласса басқа көп ештеңке тілемейміз. Ал аудандық әкімдік өкілдері мұндай мәселенің бар екенін мойындайды. Бірақ еншілерге берілген жерді заң бойынша қайтарудың өзі оңай емес екенін айтады. Тек бірнеше жыл игерілмей жатқан алқаптарды ғана олардан тартып алуға болады. Дегенмен бұл сұрақтың шешімін басқа жолмен шешіп жатырмыз дейді. Біз егін егетін серіктестіктің басшылығымен кездесіп осындай ортақ шешімге келдік. Ол өзі жалға алған жердің 1064 гектарын Ақадыр ауылының малын жаюға беретін болды. Аталған жер елді мекеннің дәл іргесінде тұр. Ал басқа ауылдардағы жайылым тапшылығына келсек, оларда да осындай ірі шаруашылықтармен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Бірақ осындай келісімдердің кейбірі жалған болып шығып жатқан жағдайлар да бар. Сөзіміздің дәлелі ретінде айтайық, былтыр ауыл әкімдіктері мен шаруа қожалықтар арасында халықтың малын жаюға жер бөлу үшін 500-ге жуық меморандум бекітілген екен. Алайда соның 21-і көзбояушылық болған анықталды. Яғни құжат жүзінде жергілікті тұрғындарға 36 мың гектар жер берілді деп өтірік ақпарат көрсетілген. Мұндайға жол берген әкім қаралар жазаланыпты. Бірақ мәселе мұнымен шешілмейтіні айдан анық. Аймақтағы жайылымы жоқ елді мекендердің бірі мына тұрған Садовой ауылы. Бұл маңайдың бәрі егін. Мәселен, мына ортадағы жол болса, келесі беті ауыл, ал екінші беті қаптаған егістік алқаптары. Сондықтан жазда тұрғындар өз малдарын қайда апарып жаярын білмейді. Аталған ауылдағы жайылым жетіспеушілігі біздің арнада бұған дейін де бірнеше рет көтерілген. Жергілікті әкімден мәселені шешу жолында қандай іс-шаралар жасалып жатқанын сұрап едік. Олар да меморандумға иек артып отырғандарын жасырмады. Себебі басқа амал жоқ. Өйткені жерін игеріп отырған егіншіден ешкім оны тартып ала алмайды дейді. Серіктестігінің директорымен сөйлесулер жүргізіліп, қазіргі уақытта бір келісімге келдік. Міне мына жерден жолдан 60 метрде жерді қалдырып, малды айдап өтетін жолды жағдайын жасап бере алды. Қазіргі уақытта кісілермен, ауылдың тұрғындарымен ақылдасып сөйлескенімізде бұл мәселе бұл көрсетілгенше кішкене тарлау болып тұр. Егер мүмкіндігі болса, осы Наурыз мерекесі өткеннен кейін сол кісілермен кездесу жоспарлануда және де
ары қарай создыру мүмкіндігі болуға тиісті. Алайда бұл уақытша ғана амал, ал мұндай жағдай барлық ауданда бар. Сондықтан аталған мәселе қазір облыстық әкімдіктің де бас ауруына айналып отыр. Себебі былай тартса өгіз өліп, былай тартса арбасынадының кері. Ал егінші мен малшының да жағдайын жасап, көңілін табу үшін қолданыстағы заңнаманы өзгерту керек деп жергілікті билік өкілдері. Бұл сұрақтарды түбегейлі шешу үшін екі шешім қажет. Бірінші шешім, біз 2018 жылы әкімшіліктерге құқық берілді. Осындай мемлекеттік қажеттілікке жерді алуға болады деген. Бірақ сол мүмкіншіліктің ішінде баламалы жерді беру керек деген. Мысалы, 200 гектар алсам, соған 200 гектар баламалы жерден басқа жерден беру керек деген. Ал ондай бізде қазір болмай тұр. Баламалы жер сұрамай мемлекеттік меншігіне өткізу деген бізге бірінші заңнама осында керек. Ал екінші ұсынысқа келсек, игерілмегені себепті мемлекет меншігіне қайтарылған егістік жердің мақсатын жайылым деп ауыстыруға заң бойынша мүмкіндік берілуі тиіс. Әзірге қолданыстағы заңнамаға сәйкес ондайға рұқсат жоқ. Бұл өзгерістердің бәрі биыл бола қоймайтынын ескерген жергілікті билік өкілдері әзірге жерді жалға алған кәсіпкерлер мен өзара келісуден басқа шара жоқ екенін айтады. 558 мың гектар жер бізде жайылымның тапшылығын көрсетті. Осы кейінгі есеп бойынша. Бұл мәселеде қандай жұмыстар істелініп отыр? Бұл мәселеде осы 22-ші жылы 33 мың гектар жерге елді мекендердің шекараларын өзгерткен кезде қосатын мүмкіншілігіміз бар. Ал 445 мың гектар жерге жаңағы жоғарыда айтып өткен біз сынға түскен меморандум. Меморандумдарды бәрін тағы да қайталап қарап өттік, қалған меморандумда болады. Осылай деген жауапты мамандар алдағы уақытта жайылым тапшылығы шешіледі деп сендіріп отыр. Ал өріс пен шабындықтың жоқтығы жем-шөптің бағасына да әсер ете бастады. Былтырғы қуаңшылық болса, бұл жағдайды одан әрі ушықтырып жіберді. Жығыла жатып жұдырық жеген шаруалар сөйтіп мал басын азайтуға мәжбүр болды. Айталық, өткен жылдың қорытындысы бойынша аймақта ірі қараның басы 1000-ға азайып кеткен. Сиырларын түгел сатып жүргендердің бірі Зеренді ауданына қарасты Заречный ауылының тұрғыны Сатыбалда Закарянов. Шөп қымбат, жем қымбат. Бір тонна бидайдың өзі 130-120 мың болып кетті. Ол мал жемсіз болмайды. Сосын ол не жаңа солярка, бензин жаңа, сол солярка қымбаттап кетті. Ал жауапты мамандар шөпті биыл мол жинау үшін суармалы шабындықтарды қолға аламыз дейді. Бірақ оның өзі ірі шаруа қожалықтарынан артылмайтыны айтпаса да түсінікті. 19 мың гектар қазір мынау сол мал азығына 19 мың гектар жер көлемі көбейді. Қазір әр аудандар сол мәселені көтеріп жатыр. Және де мал азығын көбірек себуді ұйғарып жатыр қазіргі кезде. Мал көбейген сайын оның азығы да көп болу керек. Бұл мәселе тек Ақмола облысында ғана емес, қазір еліміздің біраз өңірінде бар. Мәселен, Алматы облысындағы ауылдардың да жыл өткен сайын өрісі тарылып, қарапайым халықтың күн көрісі қиындап барады. Себебі жергілікті жердегі мал бағатын жайылым мен шабындықтар жекешеленіп кеткен. Ал меншік иелері болса, өз жерлерін қоршап алған. Тіпті кейбірі орман шаруашылығына барар жолды да жауып тастапты. Соның салдарынан тұрғындар төрт түлігін қайда апарып жаятынын білмей жүр. Қойымды қайда бағам деп соны айларып жер іздеп келе жатырмын. 500 қойым бар, әзір 1 гектар жерім жоқ. Ананың жеріне, мынаның жеріне баған қуып кетеді. Кешке келгеннен кейін уайымдап жатамын ғой. Ай, таңертең қайда бағады екен бұл? Жайылыс жоқ бұл жерде. Қалталдар, байдар мықтыра алып болыпты. Сонда біз 14-15 малын қайда бағарын білмей жатты. Бір малымыз түсе солары барып аппараттағы қабабанатта милиция шақырады. Сонымен осы еліміз осындай болып жатыр. Ұзын тамдықтар шабындық пен егістік алқаптарға қатысты арнайы комиссия құрылу керек деп есептейді. Сол арқылы қоғамдық мақсатта пайдаланылатын жерлерді ауыл халқына қайтарып берсін деп құзырлы органдарға талап қойып отыр. Сырдарияны жағалай қоныстанған Қызылорда облысында да осындай жағдай. Қазалы ауданының іргесіндегі Ғани Мұратбаев ауылында 20 жылдан бері мал бағумен айналысатын Гүлсім Бодықова шабындық жер табудың қиындап бара жатқанын айтады. Өткен жылы киік тәріздес Еділбай қойын терісіндірген шаруа қазір алғашқы төл алудың қамымен сыр жүгіріп жүр. Бірақ бір қуаныш, бір қайғы. Мал басы өскенімен оған жемшөп тауып берудің тауқыметі тағы бар. Осы мәселелерді аудандық облыстық деңгейдегі мінберлерде де талай айттым. Алайда әзірге өріс кеңейтудің орайы келмей тұр дейді малшы.
Қазір сиыр саны енді 50-50-ге барып тұр. Жылқы саны да сол 200 жылқы. Қойымның бақыты 300-дей. Түйе саны сол 50-де шамадай болады енді. Жалпы жайылымдық жерлер жоқ бізде. Аз. Өткені бізде Мұратбаев елді мекені қазір ұлғайып келеді. Алысқа кетпей жақын ауылдан берсе де барып әйтеуір шауып алатын болсын. Соңғы жылдары аймақтағы 7 ауданның 5-еуінде ауыл шаруашылығына жарамды жерлерді түгендеу жұмыстары жүргізіліп, нәтижесінде 200 мың гектарға жуық егіс алқабы мен жайылымдықтың пайдаланылмай жатқаны анықталыпты. Осы ретте мал басын көбейтуге ынталы, бірақ төрт түлік өрбітуге өрісі тар қазалылық шаруалар ауылдық округтердің шекарасын кеңейтуді сұрап отыр. Дария бойында бірнеше ауылдық округтерде жайылымдық жерлер жоқ. Оған мынау күріш шаруашылығы, егін шаруашылығының кезінде шаруашылыққа беріліп кеткен жерлер. Бұған енді ауданнан басқа ауданның босалқы жер қорларынан, яғни мемлекеттік қордан біздер жерлерді табыстаймыз. Мал басын көбейтуге оған енді ешқандай кедергі жоқ. Жалпы Қызылорда облысы бойынша 3,5 миллион гектар жайылымдық жер жетіспейді. Ал шаруаларды алып атырапты мекендесек те жер неге тапшы деген сұрақ мазалайды. Дәл осы сауал соңғы жылдары елордада да жиі талқыланып жүр. Айталық жақында ғана парламент сенатының қабырғасында аталған мәселелерді шешуге мүмкіндік беретін заң жобасының өзгерістері мен толықтырулары таныстырылды. Қазақстан жайылымдық жер ресурстарының көлемі бойынша әлемде 6-шы орын алады. Елімізде жайылымдық жерлердің жалпы ауданы 184,3 миллион гектарды құрайды. Бірақ бүгінгі күні осы көлемнің 21 миллион гектарында ғана жеке қосалқы шаруашылықтардың малын жайуға мүмкіндік бар. Ал қазіргі қажеттілік 29 миллион гектар жер. Сонда қағазда бар қалған 100 миллион гектардан астам жайылымдық жер қайда деген заңды сұрақ туындайды. Мамандардың сөзінше, олардың көбі елді мекеннен алыс орналасқан, әрі құнары кетіп қу тақырға айналған. Ендігі мақсат пайдалануға болатын жайылымдарды тиімді басқару. Ол үшін ең алдымен өрістің көлеміне қатысты талаптар азайтылмақ. Мәселен, биылға дейін бір сиырға 5 гектар жер керек деп келсек, енді депутаттар 2 гектар жеткілікті деген шешімге тоқтап отыр. Сондай-ақ мал жайуға енді жылдық жоспар қажет болады. Ұйымдасқанның арқасында мына заңда да бар жайылым комитетін құру, соны құрса, сол жерде план құрады, жоспар құрады. Бір жылдық жоспар, 5 жылдық жоспар деп қарастырып отырмыз. Сол жоспар арқылы жайылымның жаңағыдай тиімді пайдалану үшін жазда мына жерде жаямыз, күзде мына жерде жаямыз деген сондай әңгімелер болу керек. Жаңағы сүтті сиырды ауылдың жанына, еркек малды алысқы жайлауларға жіберетіндей сондай өздері сондай құрастыру керек. Аталған заң жобасы жақында мәжілісте қаралып, кейіннен халықтың талқысына ұсынылады. Жалпы қолданыстағы заңнамалық актілерге 25 түзету мен толықтыру енгізу жоспарланған. Ал жиында сөз алған ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашекеев жайылым жетіспеушілігін шешуге заңнамадағы қарама-қайшылықтар кедергі болғанын айтады. Оған енді комплексті проблемалар болды деп ойлаймын. Біріншіден жаңағы ненің жерді қайта алу, пайдаланбаған жерлерді, жайылымдарды алу механизмдері де өте ұзақ болды. 3 жыл оны жерді барып алып, оны неткенше көп уақытта да алды. Сол соңғы мынау заңнама негіздемеге енгізілген өзгерістердің бәрідер мынау осы процестің тиімділігін арттырады деп біз сеніміміз бар біздің. Еліміздің ауыл шаруашылығына жауапты министр жаңа заң қабылданса, оны халыққа жете түсіндіруге бар күшімізді саламыз деп отыр. Ал жаңа құжаттың тиімділігін уақыт көрсете жатар. Бастысы шалғайдағы шаруаның мұңын жоғары жақтағылардың естігені қуантады.